Кербұлақ ауданы, Қосағаш орта мектебі, мектеп мұғалімі Айым Асқатқызы. Абай Құнанбайұлы. Жасымда ғылым бар деп ескермедім. Жасымда ғылым бар деп ескермедім, пайдасын көре тұра тексермедім. Ер жеткен соң түспеді уысыма, қолымды мезгілінен кеш сермедім. Бұл мақрұм қалмағыма кім жазалы? Қолымды дөп сермесем, өстермедім. Адамның бір қызығы бала деген, баланы оқытуды жек көрмедім. Баламды медресеге біл деп бердім, қызмет қылсын, шен алсын деп бермедім. Өзім де басқа шауып төс өрледім, қазаққа қара сөзге ес бермедім. Еңбегімді білерлік еш адам жоқ, түбінде тыныш жүргенді теріс көрмедім. Абай Құнанбайұлы. Туғызған ата ана жоқ. Туғызған ата ана жоқ, туғызарлық бала жоқ. Туысқан, туған, құрбылас қызығымен және жоқ. Тулайын десе, шама жоқ, толықсып жүрер шара жоқ. Ұйқы мен астан дәм кетіп, сақалда, шашта қара жоқ. Байбайшыл тартып баға жоқ, жастарға жаппас жала жоқ. Жат қораны күзеткен қартаң шалда сана жоқ.